с матерых в пальцах за два раза работал, что тоже было. Сахарный кольцес. Бұл аға сержант Оспанов Ерболдың күнделікті жұмысы. Қала көшелеріндегі қауіпсіздікті сақтау үшін, әрі жол қозғалысын реттеп отыру үшін жол ережесін бұзған жүргізушілерге осылай тәртіп шара қолданады. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Бұл үшінші мегаполис бағдарламасы. Біз бүгін оңтүстік Қазақстан облыстық ішкі істер департаментінің тыныс тіршілігімен, әрі атқарып жатқан жұмыстарымен жақынырақ таныспақпыз. Бізбен бірге болыңыздар. Шымкент қаласында облыстық ішкі істер департаментіне қарасты жергілікті полиция қызметі жұмыс жасайды. Бұл мекеме қызметкерлерінің негізгі мақсаты қаладағы көлік қозғалысы мен қоғамдық тәртіпті реттеу, қылмыстың алдын алу. Аманаты ауыр, ал жауапкершілігі аса ауыр жұмыс бұл. Биылғы жылдың басынан бастап Шымкент қаласын алатын болсақ, Шымкент қаласы 4 аудан 68 учаскеге бөлініп, сол 68 учаскенің ішінде 2000-дай патрульный учаске анықталып, сол патрульный учаскеде жаңағы тек қана полиция қызметкерлері емес, ол жерде жаңа ұлттық Ұлан гвардиясының жасақшыларымен бірге қызмет атқарудамыз. Халықтың жағдайын жаңа күнделікті қылмысы бар, және тағы басқа көше қозғалысын реттеу бар, оның үшін жаңа бағдаршамды қылмыс деп айтып жатырмыз. Соның барлығы кіреді ғой. Отан алдындағы жалпы міндетіміз ғой. Қазіргі таңда тек қана біз жүргізушілерге жаңа әкімшілік хаттама ғана толтырмастан жаңағы жалпы халықпен жаңағы оқушылармен жастармен үгіт насихат жұмысын жандандыруды бастадық. Мысалға қазіргі таңда әр мектепке инспектор бекітіліп жаңа күнделікті жаңағы ол сол мектепте жаңа балаларға оқушыларға жол жүрісі қағидаларын, талаптарын үйретіп, сол мектепте жаңағы балалардың оқуға келгенде, кеткенде жол қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сіз, директор, назар ортаға! Аудиторияңызға жол патрульдік полиция полкінің 2-ші ауысым қызметкерлері және жас қозғалыс инспекторлары сапқа тұрғызылды. Байтұрған Папугай Мерекбай. Саламатсыз ба, мырзалар! Жергілікті полиция қызметі бөліміне біз барған уақытта қаланың белсенді оқушыларына арнайы іс-шара өткізіліп жатыр екен. Бұл жиынның мақсаты жас инспекторларға жол ережелерін сақтауды кеңірек түсіндіру. Сізге амансыз үлкен рахмет. Үлкен рахмет. Ал біз өз атымыздан жаңа қозғалыс жас инспекторларына мына жол қозғалысы қағидаларын жаңағы тапсырамыз. Осыны оқып үйреніп, алға басқа жаңағы оқушыларға түсіндіру үшін. Жол патруль, полиция мен біз. Жолға қатаң қараймыз. Жылы күнде, салқын күнде, әр қашанда күзетте. Қазіргі таңда мына статистикаға қарасақ, 50% жол көлік оқиғалары жаңағы мына жүргіншілердің кінәсінен де болып жатады. Сондықтан біз жаңағы осындай жаңағы үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп, жаңағы тұрғындармен де мына жүргіншілер жүргізушілермен жаңағы осы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын күшейтудеміз. Қазір оның нәтижесі қазіргі мына 2 ай көлеміндегі статистикасын алатын болсақ, қазір бізге жалпы бізде жол көлік оқиғалардың саны, оның ішінде қайтыс болғандар саны және дене жарақатын алған азаматтардың саны былтырғы жылмен кеміген. Сонымен қатар қоғамдық жерлерде де орын алған қылмыстардың саны 26%-ға төмен түсуде. Жол патрульдік полициясының тағы бір түрі бұл велопатрульдер. Бұл велосипедтер әсіресе саябақ аумағындағы пункттерге қойылады. Саябақ аумағы үлкен болғандықтан осы велосипедтермен жүріп, тәртіп сақталуы мен тазалық сақталуын қадағалап отырады. Саябақтағы талдардың арасында кейде төбелесте орын алып отырады екен. Оны арнайы камералар арқылы бақылап, дер кезінде шара қолданып үлгеру үшін де осы велосипедтердің көмегі үлкен дейді. Абай ауданы бойынша 5 стационар бекеттер бар. Абай паркіне қараймын, Жаңа шаһар, Асқаров бекеттер, Ынтымақ,
Гагарин мекеттер қараймыз осы қоғам саласына темек тастайды қоғам темек шегетіндер все шығатын участковый полицияны шақырып солар өткіземіз байнат өткіземіз екіншіден сағат 11-де 23:00-ден кейін кәмелетке толмаған балдар жүреді солар анықтап идеяны шақырып атасын анасын шақырып байнат өткіземіз одан кейін екі велосипедіміз бар Абай паркта айналып жүреді патруль жасайды көреді қаланың көлік қозғалысы мен қоғамдық тәртіпті сақтау үшін жұмыс атқаратын орталықтың бірі бұл жедел басқару орталығы қаладағы барлық сыртқы бейне бақылау камераларын осы жерден қадағалап отырады жедел басқару орталығы қызметкерлерімен тәулігіне 24 сағат бейне бақылау камераларымен қоғамдық орындарда қылмыстардың болмауын қоғамдық орындарда тәртіп сақтауды және әкімшілік құқық бұзушылықтарды анықтау мақсатында бағытта күнделікті жұмыс атқарылуда қоғамдық орындарында қоқыс қалдығын тастау көшелерде қайыршылық жасау жаңағы қоғамдық орындарда мас халде жүру бойынша күнделікті қызмет атқарылып әкімшілік құқық бұзушылықтар анықталуда Шымкент қаласы бойынша барлығы 479 бейне бақылау камералары орнатылған оның 151-і қоғамдық орындарға 179-ы көше қиылыстарына 149-ы тұрғын үй аулаларына қойылған 840 стрела 840 Мұнда тәулік бойы жұмыс қарбалас, қоғамдық орындарға қоқыс қалдығын тастау, мас халде көшеде жүру, бұзақылық жасау секілді құқық бұзушылық жасағандарды осы бейне камералар арқылы қалт жібермей анықтап тиісті шаралар қолданылады. Әрбір түскен шағымға дер кезінде ден қояды. Полиция қызметкерлеріне оң көзбен түсінушілікпен қарауларын сұранам тұрғындардан өйткені біз күн түн демей көмекке келуге дайынбыз әрқашанда мына қаланың ұлғаюына байланысты жаңағы жаңа мөлтек аудандар қосылуына байланысты қазір өте шақыртулар көп түседі сол себептен 5-10 минутқа кешігіп қалатын жағдайлар болады бірақ ол бойынша күнделікті жұмыс атқарып жатырмыз Бүгінгі таңда полицейлердің бас ауруына айналған қылмыстың түрі бұл ұрлық. Бұл қылмысты ашу оңай емес, оған қоса ұрылардың асқан айлакерлігі мен қулығына құрық бойламайтындығы тағы бар. Біз мүліктік қылмыстардың ішіне қазіргі таңда кіретін пәтер ұрлығы, мал ұрлығы, қалта ұрлығы және қарақшылық шабуыл и тонау қылмыстар. Осы жалпы осы бес нәрсе мүліктік қылмыстардың қатарына жатады. Қазіргі таңда өршіп тұрған ұрлықтың бірі бұл мал ұрлығы екендігі жасырын емес, ал оған кей жағдайда мал егелерінің салғырттығы да себеп болып жатады. Сондай бір бізде фактілер бар да, жәбірленуші бір айдан кейін келеді арызданады, бір жылдан кейін де болады, мысалы 10 күннен кейін өздері малдарын жайылымға тастап кетеді, бір аптадан кейін келсе малым жоқ. Кейбіреулер бар, сондай тау жаққа жібереді. Мысалы сондайлар бар кейін таудан мал түскен кезде көктемде пәленше жылқының ішінде мысалы 10 жылқы жоқ деп айтады мысалы сондай да көбінесе вот қазір бізде осы бағытта жұмыс жасаудамыз ұрлық түбі қорлық бұл өмір тәжірибесінен өтіп барып айтылған халықтың нақылы бірақ арам жолмен пайда табуды көздеушілердің бұл нақылға ой жүгіртпейтіндігі анық бізбен қосылып ауыл шаруашылық және ветеринария және әкімшілік тарапынан барлық үлесін салып осы қылмыспен күресуде және прокуратура саласынан үнемі рейд базарларды өткізеді мал ұрлық қазір базарға таң ата апарат қазір сырғалмаған малдарды біз базарға кіргізбейміз паспорттары құжаттары жоқ әкімшілік тіркеуде жоқ болса бірге рейдтік шаралар жасап сол малдарды тексеріп түбіне жетіп егер ол сырғаланбаған болса мысалы кіргізбейміз ал егер сәл бір күдікті болған мысалы болады ғой бір күдікті мал или күдікті машина көлік сондай тасын ол жедел жұмыстар жасап ол анықтаймыз егер қылмысқа қатысы бар болса қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізіледі қоғамға аса үлкен қауіп тудыратын қылмыстың түрі бұл нашақорлықпен айналысу және есірткі бизнесі оңтүстікте бұл қылмыспен күресу жолындағы жұмыстар қаншалықты атқарылып жатқандығын білу үшін
облыстық ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқарма басшысының орынбасары Нұргелді орынбасарымен тілдестік. Мысалға айта келетін болсақ, 2016 жылдың 12 айының өзінде 5 тоннаға жуық есірткі заты тәркіленіп отыр. Оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен бірігіп жұмыс атқарудың арқасында. Яғни оның барлығын айта кететін болсақ, 876 дерек тіркеліп, 570-ке есірткі заты қылмыстары тіркеліп отыр. Яғни 5 тоннаға жуық есірткі затының ішінен 9,5 килограмм есірткі заты героин болса, қалғандары марихуана, гашиш, опий болып бөлінеді. Бұл салада есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының басқа ведомствомен бірігіп, нашақорлықтың алдын алу бойынша жұмыстар біршама атқарылды. Есірткі сатушыларды ұстау барысында арнайы дайындықтан өткізілген қызметтік иттер кеңінен пайдаланылады екен. Мұның өзі қылмыскерлерді құрықтау үшін ең тиімді құралдардың бірі. Оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің қарамағында 32 қызметтік ит бар. Оның өзінің сала-салаға бөлінеді. 11 ит есірткі заттарын іздеу бойынша, 5 итіміз жаңағы жарылғыш заттарын іздеу бойынша. 5 итіміз біздің жаңағы аналық, жаңағы тұқым, асыл тұқымды иттеріміз бар. Осын 4 итіміз не бойынша адрологиялық ист бойынша дейді, бізде жаңағы қылмыс орын болған кезде исттермен алатын, сол адрологиялық дейді. Сол адрологиялық бойынша 4 итіміз бар. 4 итіміз із кесу бойынша күнделікті ішкі істер департаментінің 102-сінде қызмет атқарады. Иіссезгіш иттерді әрі оны ап жүретін мамандарды жыл сайын Алматы қаласындағы кинологиялық орталықта арнайы оқытады. Иттердің несі ол иіс сезумен де, иіс қабілетімен иттер істейді. Олардың жұмыс мақсаты 30%. 70% жаңағы біз адамдарды жасауымыз керек. Направление, жолын көрсетуіміз керек, мынандай деп жаңағы направление беріп тұруымыз керек иттерге. Солай болады. Олар иттер жаңағы барғаннан кейін ол қандай болса да ит оқи алмайды ғой онда. Барғаннан кейін жаңағы оның адамды тыңдайту қабілеті, адамды тыңдау қабілеттілігінен барып жарамдылығы болса оқытып сондай не алып келеміз жаңағы. Халықтың көп шоғырланған орталығы, яғни Шымкент қаласының өзінде елді мекендер, осы елді мекендердің өзінде 8 есірткі затын сату нүктелері қазіргі таңда құрықталып, ол кісілер ұсталып, есірткі заттар тәркіленіп, яғни сотқа жолданып отыр. Оңтүстік Қазақстан облысының Шымкент қаласының өзінде Ворошиловка елді мекені деп атап айтатын болсақ, осы елді мекенде көбірек орналасқан. 2009 жылы тіркеуде тұрған нашақорлардың саны облыс бойынша 3192 болса, 2013 жылы бұл көрсеткіш 2821-ге кеміген, ал 2016 жылы 2635 адамға дейін азайған. Жеріңізге мәлім, 26 маусым бүкіл дүниежүзілік есірткіге қарсы күрес күні. Сол осы есірткіге қарсы күрес күнінде үлкен іс-шаралар атқарылды. 33 мыңға жуық осы есірткіге қарсы осы Оңтүстік Қазақстан облысының жасөспірімдерімен бірігіп үлкен акциялар өткізілді. Семинарлар, дөңгелек үстелдер. Айта кететін болсақ, Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласында орналасқан политехникалық колледжінің өзінде онлайн режимде бүкіл Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша жасөспірімдер жоғары орта мектептердегі жасөспірімдермен бірігіп осындай үлкен акциялар атқарылды. Осы нашақорлықтың алдын алу профилактикалық шаралары бойынша. Иә, жастарымыздың есірткі, ұрлық сынды қылмыстардан алыс болғаны еліміз үшін аса маңызды. Сол жолда облыстық ішкі істер департаментінің атқарып жатқан жұмыстарын көзбен көрдік, көңілге тоқыдық. Біз біле бермейтін біраз мәліметтерге қанықтық. Ел игілігі үшін жасап жатқан тірліктеріне табыс тіледік. Қоғамда тәртіптің жақсы болуы бұл ел тұрғындарының бейбіт, берекелі, мамыражай әрі жайлы өмір сүру үшін аса маңызды. Ал енді сол қоғамдағы тәртіптің жақсы болуы үшін ел тұрғындарының әрбірі жауапты. Себебі әр адам өз құқын сақтай отырып, өзгелерге зиянын тигізбей түзу жүріп тұратын болса, онда мемлекет тыныштығы үшін үлкен пайда келтірген болып саналады. Алайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис.